Қайырлы күн, құрметті студенттер. Сіздермен бірге әрмен қарай лекциямызды, дәрістік лекциямызды ары қарай жалғастырамыз. Өткен жолғы тақырып байланыс каналдарын үлкен тақырып бастаған болатынбыз. Бүгін сол тақырыптың ары қарай жалғасын табамыз. Бүгінгі тақырыбымыз ақпарат көзімен байланыс арнасын келістіру. Белгілі бір байланыс арнасы белгілі бір физикалық параметрге ие. Оған белгілі бір сигналдардың беру мүмкіндігіне байланысты болады. Берілген физикалық сипаттамалары бар арна арқылы сигнал беру мүмкіндіктерін бағалау керек. Сигналдың үш негізгі параметрлерін қарастырумен шектеледі. Ол оның ұзақтығы, спектрдің ені және сигналдағы пайдалы компонент пен кедергілердің шулардың энергетикалық қатынасын көрсететін параметр. Параметрлер таратқыштың мүмкіндіктеріне және беріліс ауқымына байланысты болады. Параметр неғұрлым көп болса, қате қабылдау ықтималдығы аз болады. Арнаның көлеміне ұқсас берілетін сигналдың көлемі, сыйымдылығы, ол қандай да бір арнайы формуламен анықталады. Мысалы, BC тең TC көбейтілген дельта FC көбейтілген H-ню. Бұндағы Т сигналдың өмір сүру ұзақтығы, FC сигналдың спектрінің ені, H сигналдағы энергияның қатынасын көрсететін параметр. Осы арна арқылы бұрмаланған сигнал берудің негізгі мүмкіндігінің қажетті шарты бұл ара қатынасын орындау болып саналады. Арна берілетін сигнал спектрінің практикалық енінен гөрі өткізу қабілеті аз болған кезде сигналдың ұзақтығын арттыру арқылы оны азайтуға болады. Сигналдың көлемі өзгеріссіз қалады. Іс жүзінде мұндай түрлендіруді жүзеге асыруға болады. Мысалы, сигналды магниттік таспаға жоғары жылдамдықпен жазып, содан кейін оның спектрінің ені арнаның өткізу қабілеттілігіне тең жылдамдықпен көбейту арқылы табуға болады. Байланыс арналары арқылы берілетін дискретті хабарламалардың үлкен класын n элементтерден тұратын жалпы түрде ұсынуға болады. Олардың әрқайсысы m әртүрлі бекітілген күйлердің бірінде болуы мүмкін. Графикалық дискретті хабарлама диаграмма түрінде ұсынылуы мүмкін. Онда хабарлама элементтері көлденең, ал тігінен осы элементтердің күйлері орналасқан. Ол бізде бірінші суретте көрсетілген. Міне берілген хабарламаның күй диаграммасы. Бұл жерде хабарлама элементтерінен тұрады. Хабарламаларды жүзеге асырудың осы әртүрлі тәсілдері арқылы жұмыс жасайды. Берілген күй диаграммасы берілген хабарламаның ең жалпы құрылымдық сипаттамаларын көрсетеді. Элементтердің санынан тұрады. Әр элементтің мүмкін күйлерінің жалпы саны және берілген хабарламаға әр элементтердің күйінен тұрады. Хабарлама элементтері кез келген таңдау белгісімен бөлінген тоқ немесе кернеу импульсы болуы мүмкін. Уақыт бойынша, жиілігі бойынша, лауазымы бойынша және импульстың айнымалы параметрлерін күй ретінде пайдалануға болады. Онда біз амплитуданы, полярдың фазасын және жиілігін көрсететін боламыз. Ақпарат теориясында ақпаратты беру, өңдеу, сақтау сандық заңдылықтар ретінде қарастырылады. Кез келген байланыс жүйесінің мақсаты берілген уақыт ішінде бір объектіден немесе корреспонденттің екіншісіне мүмкіндігінше сенімді ақпарат беру болып саналады. Энтропия дискретті хабарламалар тізбегін беретін ақпарат көзінің қасиеттерін сандық тұрғыдан сипаттайтын орташа мән ретінде қолданылады. Егер бұл ықтималдылық қатынастары өзгермеген болса жұмыс жасайды. Хабарлама ықтималдығының таралуы олардың осы дерек көзімен құрылған хабарламалар ретінде алынып, оларға тәуелді болмаған кезде дерек көзі стационар деп қарастырылуы мүмкін. Ақпаратты беру уақытында жүзеге асады, сондықтан жылдамдықтың ұғымын уақыт бірлігіне орта есеппен берілетін ақпарат мөлшері ретінде енгізуге болады. Дискретті шулы арналар үшін Шеннон ақпаратты беру теориясындағы принципиалды теореманы қолдануға болады. Ол дәлелденген теорема. Бұл теореманы келесідей тұжырымдауға болады.
Егер көздің өнімділігі мұндағы эпсилон ерікті түрде кіші мән болса, онда барлық хабарламаларды көзден ерікті түрде кішігірім ықтималдықпен жіберуге мүмкіндік беретін кодтау әдіс деп аталады. Мұндай үздіксіз хабарламаларды беру кезінде сигналдардың белгілі бір жиынтыққа жататын уақыт функцияларын тапқан кезде қолдануға болады. Алынған иксті сигналдары олардың бұрмаланған нұсқалары болып саналады. Барлық нақты сигналдардың спектрлері болады. Олардың негізгі энергиясы шектеулі F аймағында болады. Котельников теоремасына сәйкес бұндай сигналдар интервалдармен таңдалған тірек нүктелеріндегі мәндермен анықталады. Арнада шу сигналға қосылады, нәтижесінде анықтамалық нүктелердегі сигнал деңгейлеріндегі саны ақырғы болады. С байланыс арнасының өткізу қабілеттілігі максималды ақпарат беру жылдамдығын анықтайды, яғни бұл идеалды кодтаумен қол жеткізуге болатын шегі. Нақты арналарда R беру жылдамдығы әрдайым С-дан төмен болады. R мен S арасындағы айырмашылық дәрежесі немесе басқа байланыс жүйесінің қаншалықты ұтымды таңдалғанына және тиімді қолданылуына байланысты болады. Байланыс жүйесінің тиімділігінің ең жалпы бағасы бұл каналды пайдалану коэффициенті деп аталады. Ұқсас жағдай сигналдың артық болуына қатысты да орын алады. Модуляцияның әртүрлі түрлерінде жанудың жиіліктік артықшылығы әртүрлі қолданылады. Жиілікті модуляция кезінде амплитудалық модуляцияға қарағанда шуға қарсы тұрақтылықта көбірек болады. Ал импульстік кодтау модуляциясы кезінде бұл пайда болған модуляция көп болады. Шу тасымалдаушысының жиіліктік артықтығы қатып қалудың және шоғырланған кедергілердің әсерін азайтуға мүмкіндік береді. Слайдтың соңында өздеріңізге студенттерге арналған өздік жұмысы қарастырылған. Осы өздік жұмысында байланыс желілері мен арналары тақырыбына сай өзін-өзі басқару сұрақтары қарастырылған. Осы бақылау сұрақтары арқылы сіздер қосымша ақпарат алып, қосымша әдебиеттер арқылы соған жауап іздеулеріңізге болады, жауап табуларыңызға болады. Осымен біздің бүгінгі дәріс слайд сабағымыз мәресіне жетті, тамам. Келесі сабақтарда біз сіздермен зертханалық жұмыстар бойынша танысатын боламыз, және практикалық семинар тақырыптарында қарастыратын боламыз. Бүгінгі дәріс слайдымызға зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақта жүздескенше қош сау болыңыздар.